Жол апатына қатысты Астана ЛРТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоғаммен байланыс жөніндегі қызмет басшысы Науат Азамбаева бізбен телефон арқылы тікелей байланысқа шығуға әзір. Науат, армысыз? Жоғары жылдамдықпен келген көліктің осыған дейінгі техникалық жағдай туралы ақпарат бар ма? Автобустың қолданылу мерзімі қандай? Бүгін таңғы уақытта техникалық тексеруден өткізілді ме? Қазіргі таңда біз автобусының бірінші автопаркте отырмыз. Қазір техникалық жағдайда бүгін таңғы 7-де өтті, 7:44-те линияға шыққан болатын. Осыған тағы ол медосмотрден өтті бүгін таңғы 6-ның кезінде. Қазір журналистер осында қасында тұр, жаңа журналды қарап отыр. Жүргізуші 1966 жылы туылған болатын. Тағы қандай сұрақ? 2014 жылы автобус 2014 жылы бізге келген, техосмотрден өткен, оның жаңағы жоғарғы жылдамдықпен келе жатқан тормоз отказали деген нұсқаулар келіп жатыр, бірақ ол механиктер айтып жатыр, ол мүмкін емес деп. Қаза тапқан жүргізуші туралы ақпарат бар ма? Жасы нешеде болды, жұмыс өтілі қандай? 53 жасында болған. 53 жасында болатын. 8 жыл 8 ай стажы бар. Және осы автопаркте 2 жылдай жұмыс істеп жүрген болатын. Автобусты басқарған жүргізушінің денсаулығында кінәрат болды деген нұсқаулар қарастырылып жатыр ма? Қазір енді журналды қарап жатырмын. Медикалық байқаудан өткен, қан қысымы бәрі жақсы болатын, температурасы да жақсы болған. Медициналық жаңағы қызметкер оны линияға отпустил. Жібергеннен кейін оның дені сау болған болады деп айта аламыз. Рахмет. Бізбен бірге телефон арқылы тікелей байланысқа шыққан Астана ЛРТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоғаммен байланыс жөніндегі қызмет басшысы Науат Азамбаева.